Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалаумалейкум аға. Алхалымсыздар рахмат. Ассалаумалейкум, құрметті көрермен. Аға, енді деген Шығыс Қазақстан облысына барып, Қабанбай бабамыздың және де қасына жатқан 32 ма 31 сарбазын басын көтеріп келдік. Осы туралы әңгімемізді бастайық. Негізі сәтті сапар болды ау деймін. Дегенмен енді оның сәт сапар болуының себебі де өзі мәнбар, біз енді тылсымнан хабармен алып отырамыз ғой, қай уақыттарда мына бару керек, ол қандай жағдай болады, соны бізге асықтырды. Мен де сол сіздерді асықтырып тез дегенім сол себебі осыдан кейін ауа райы бұзылады деп ескертті. Айдың ортасынан асқаннан кейін ауа райы бұзылады, соған дейін үлгеріңдер деп. Сол шынымен біз барған сәтте күнші уақыты болды, жолда дұрыс болды, бәрі ыңғайлы болды. Бір жағынан енді бұл біздің енді жорық деп аталады да, бұл жорық қой. Бұрынғы кезде оны ат арбаменен Алланың елшісі өзінің сахабаларымен осындай жорықтар жасаған. Ол Құранда да бар, өсиетте бар, бірақ енді сөзді мына мазһабшы бар, кейінгіден сені бұрып жіберген жорықтың бәрін соғыс деп неғылған да, соғыс бөлек, ол жорық бөлек қой. Жорық деген аты бар, соны дұрыс аудармаған да. Ой, Алланың елші осында жүр, тап оқ жүрін, таман мұны аттан атақ қойғанда осында жорыққа шықты, осында жорыққа шыққанда әр жорықтың енді түбі зерттелетін шығар, ол осында бір белгілі бір ойпаттарды ашумен байланысты болған. Өйткені Құранда да ескерткен, ей Мұхаммед, сендер ойпаттардан өткен кезде шайтандардың ызасы келеді деген да. Сондай біз енді Қабанбай батырдың басындағы зират, бұл енді ойпатты жер, бұндай жер енді Қазақстанда өте сирек кездеседі. Себебі бұл жерде шейіттер жатыр. Бұл жерде біздің қан төккен біздің бабаларымыз, яғни аталарымыз жатыр. Ол қазір жастай кеткенмен ол ата бабасы деп түседі, ол тылсымда өзінің орнын тапты. Сонымен бірге бұл жеріне қарап отырсаң, найза сияқты Қытайдың жеріне кіріп тұр да. Найза сияқты кіріп тұр Қытайдың жеріне. Бұл өзінше бір, сонда ол Қытайдың жерінде тұрған ол белдеу, бұл қазақтың жерінде емес, сол Қытайдың жерін қамтып тұрған белдеу болып тұр да. Сол белдеу, бұл шекарамыз, біздің рухани шекара. Мықты болса ешқашанда біздің елдің жоғалмайтын кезінде білген. Бұнда оның Төле би атамыздан да бір сосындай бір белгі қалған. Қарлығаш әулие деп аталса, жоңғырлар келе жатқанда ана қарлығаштың, ол қарлығаштың ұясынан келді ме, Алладан әлде үкім сондай аян алды ма, көшпей отырған. Сонда келіп жоңғырлар, неге көшпейсің, бізден қорықпай дегенде жоғарыдан көрсеткен анау қарлығаш түрмен қайдан көшем деп. Сонан кейін бұлар Құдайға дегендегі бір несі мықты, бұлармен біз соғысуға болмайды екен деп жоңғырлар кейін қайтып кеткен ғой. Сол сияқты қазіргі біздің мына құдайшылдығымыз ғана құтқарады. Біздің осындай аруақтардың сол кезде өмір сүрген аруақтардың бастары көтерілмен ғана біз қазақ халқы бір белгілі бір жетістікке жетеміз, өзіміз есіміз жинаймыз, сол бұрынғы тегімізге жалғанымыз. Иә, ол қандай қазір біздің өмір сүріп жатқандағы енді ішкен жеген тамағымыз былай қойған кезде біздің төменгі жиілікте өмір сүріп жатырмыз да. Сол төменгі жиілікке жалғану енді сол қара нәсілдерден пайда болды, мына латын елдерінен пайда болды білім, мына кәдімгі дүниемен байланысты, тіршілікпен байланысты білім, жалпы білім әбілеспен байланысты. Сол әбілістік білімді дүниенің меңгеру латын елдерінде болды да, ал енді оның ілімді, яғни рухани тұрғыда жоғарғы дәрежені меңгеру кейіннен мына Құранды толық ислам бекігеннен кейін, мына көбісі мына Құран дегенді ойлайды да, тек арабтарға деген, онда Құранды әлемге түсірген деген, әлем Құран деген әлемдегі барлық діндердің жинағы ғой. Яғни ол сборник, тек сол арқылы біз Құран арқылы біз әлемдегі барлық діндерге, мейлі ол бұрынғана Будданың тазасы болуы мүмкін, конфуций болсын, мейлі әлемдегі барлық дін деген даналық қой енді, Алланың сөзімен даналықты меңгеру. Сол даналықтарға біз жалғанамыз Құран арқылы. Сол орта топ, оның қазығы үнін сақтау арабтарға берілгенде, арабтарды орта топ, оларға мына білім арқылы дамуға болмайды. Қазір мына көбінесе көзқарастар не дейді, мына арабтар деген осындай мәңгіт болды, оны мына сырттан алып та осы мұнай менен сүйтіп танылып отыр, алыптар өздері ештеме шығармады дейді. Жоқ, арабтар нені өндірді? Арабтардың өндіру ол рухани қуат. Араб елі болмайтын болса мына не халықтары мүлде төмендеп кетеді да. Араб қазір фильтр, мына жанды өткізеді, тазартады, сөйтіп сол таза жандарды қайтып
жайттан барып, сол ғұламалар, ғалымдар, әлем жүргізіп отқан соларда, егер де ол біздің жанда қуат болмайтын болса, біз қандай да мына білімді, қандай да болсын біз осы өмірдегі мына ақылдық дейміз дамымай қалады да. Соның өзінде қаз арабтар төмендегеннен кейін әлем төмендеді мінекей. Арабтар төмендегеннен кейін біз соны біз қазақтар төмен, яғни айтқанда біз қазір төменгі жиіліктеміз. Мына ілімді, дін жолында ілімді іздегендер олар арабтық деңгейге түсіп кетті. Орта топқа, қазақ халқының өзі, ең жоғары қазақ халқы біздің қазіргі ақылымыз, көзқарасымыз, пайымдауымыз арабтық деңгейде. Мына елбасы Назарбаевтан бастап, президентіміз Тоқаевтан бастап, бәрі ол дінді ойланған кезде арабтан жоғары ойлана алмайды. Ол арабтан тек сол намаз оқу деп, ол мешітті осылай деп түсінеді де. Оларда дін жоқ па деп? Олар енді оның ішінде қазір осы ел бишілердің ішінде бар ғой, намаз оқу өздерінше деген. Олардың бәрінің деңгейі сол, біз намаз оқып жәннатқа кіріп кетеміз дейді. Қалған мына жаратылыс туралы мұнан хабар жоқ арабтық деңгейде. Енді біздің мынау білімге Еуропаның есігін ашып жібергеннен кейін бұрын біз орыс деңгейінде ойландық. Орыс деңгейде болды да, орыстар біздің төменгі нәсіл ғой. Орыстың сары нәсілге жатады да, орысты төменгі нәсіл, сол орыстық деңгейде біз ойландық та, сол қазір арамызда көбісі мына орыс сөйлеуге құмарлық, бәрі сол деңгейде өмір сүріп жатқанда, сол деңгейде өмір сүрген сол тілді алады. Солардың әдетіне құштары болады, солар сияқты өмір сүруге тырысады да, қазір орыс сияқты халық болып кеттік бізде, көбіміз енді. Енді оны енді осындай болғаннан кейін мынау адам жын ғой, жындыр деген Абай атамыз айтқан, жын жаңашыл болады. Яғни егер де біз жынды болсақ, жаңалыққа құмар боламыз ба? Ол құмарлық болғанда ол жаңалыққа құмар, ол соны елеп алу, ол адамдық нәрсе. Адам ана жаңалыққа білгісі келу керек, ана меңгеру керек, бірақ оның ішінде пайда, зияны не тек өзіне пайдалысын ғана алады да, ол адамдық. Ал жоқ, ол пайдалы жоқ, зиян жоқ, мына жаңаның бәрін дұрыс екен деп алу, ол жындылық. Міне қазір осындай жындылыққа құмар болады да, біз ана жындыларымыз, білімді қауым бәрі жынды болды, төменгі кәдімгі орыс деңгейден төмен түскен, қазір мынау атыңды қазақшыла, оп-епті алыпсыта, латын таңбасын, осылардың бәрі айналып келгенде бұлар енді қара нәсілге жалғанып кеткендер. Сол жілікті өмір батыр. Ол енді неге қара нәсілдің қауіптілігі қытайлық деңгейге түсіп кетті мінекей. Мына көрдің ба? Ең төменгі деңгей сондықтан Қытай халқын мына Еуропа халқынан арасын бөліп тастағанда, мына жағында арабтар отыр, мына жағында біз қазақтар отырмыз, орыстар отырмыз да, ар жағынан не қылатын болса теңіз бар, Қытай халқын нәсілдерін шектеп тастаған. Шектеп тастаған, яғни Қытайдың ісі ғой. Иә, Қытайдың ісі, өйткені ол жерде Қытайдың нәсілі Америкамен шектесіп болса, Америка халқы баяғыда ең төмен азын халқы түсіп кетеді. Білімді. Осындай жағдайда ең осында Қытаймен көп шекараласатын орыспен біз қазақ мемлекет. Мына өзбек те, қырғыз, тәжіктер, олардың шекаралары аз. Мына шекара дегеннің өзінде де бұл әшейін бостан бос нәрсе емес. Ол Құдайдың белгілеп бергені ғой, ол рухани өтетін. Сондықтан ең көп біз шекараласатын мына Қытайдың нәсілі қазақ халқына өте қауіпті. Енді осындай жағдайда біз мына өзіміз латын таңбасы дедік, ана сол деңгейлерге түскендеген қыздарымыз Қытай сияқты шалбар киіп алады, шалаң басып осындай. Біздің Қытайдың нәсілдерін біз өзімізден еріксіз түрде қаншадан болды тартып алып жатырмыз, балдарымыздың бәрі Қытайға айналып жатыр нәсіліне. Ұрпақтарымыз сондай жерге, осындай жағдайда Алланың мінекей қазаққа берген сыйы, Алланың өзі көмекке келді бізге, сол аруақтардың басын көтеруге рұқсат берді. Бірінші басын көтеру себебі неге? Ол біз бірінші әуел Қабанбай батырды көтеріңдер дегенде мен енді түсініп отырмын да, әуел ана есік жабу керек. Соң Қабанбай батырдың әскерін дайындау керек. Осындай жағдай біз әуел Қабанбай батырдың басын өзіне ғана зираттадық қой. Өзі мынау сағын елдерін көрдік, артынан сарбаздарын, бірақ оның кім екенін білмедік. Сонан кейін барып мінекей Абылай хан атаның басын көтерілді, бүкіл әскер көтерілді, Абылай хан таққа отырды, ел биліктің өзіне сынақ түсті, халқы өзі нұр шыға бастады, Астананың өзінде осындай өзгерістер болды, қазір ауа райының өзі. Енді ғана ауа райы мынандай бір күздік неге ауысты. Сөйтіп отырып енді қайттан сол шекараны жабып бекіту керек болды, өйткені қазақ халқында қорқыныш көбейіп кетті.
Ол неге? Мына ол қазір мына Қытайдың арамызда жүрген тыңшылары, олар осындай қазақ халқын Қытайдан қор, ол Қытай өйтіп атыр, Қытай өйтіп. Қытай осында керемет дегенмен оны қорықпаймыз. Біз неге? Қалайда ішімізге мына қорқынышты кіргізу керек. Ол да тұрған ақпараттық жүйе ғой. Ана қара дақ, соны қазір қазақтың осы мына әсірсін еркектер жағы, ол Қытай бейіп анау бұзауды үйтіп жейді екен, ананы бүйтіп жейді екен, қазақтың ана осы қырып атыр, өйтіп атыр деп жұртқа қорқынышты салып-салып, осыны кіргізуге қазақтың өздерін өзіміз ықпалды болып, енді не нәрсе ішіңе кірсе, қорқыныш өзіне қарсы сол нәрсені тартады. Қытайдың қорқынышы ішке кірді ме? Бізге енді соның анау өзінің қаралықтың бәрін тарта береді. Бұның ең енді қиыны сүйте-сүйте отырып, біз соған ана ішімізден шығаруға ашу ызамыз сыртқа төгеміз. Ол лас нәрсені ғой. Төгемізде біз арқылы оны көлеңкелеріміз бейнеленеді. Яғни қаралықтар көбейе береді, қазақ халық төмендей береді. Дәл осы мына бұл жағдайда рухани тұрғыда Қытайдың мына бізден артық біледі. Орыстар да бізден артық біледі. Олар мына орыстар бізден рухани тұрғыда жоғары тұр білімді. Міне біздің осындай төмен дегеніміз мына орыстың мына бәрібір дейміз қой, жалпы орыстың қада Қытайға да жалпы әлемге де ағылшындарға бәрі де қолайлы. Біздің латын таңбасын алып оларға теңелген ағылшындарға қолайлы. Өйткені біз қазақ халқы өзіміздің рухани жиілігімізге шықпауымыз керек. Егер де біз рухани жиілігімізге шыққатын болсақ, онда Құдайдың да мына ықпалы артады, біздің көршілеріміз де түзеле бастайды, ислам діні деген қуаттанады, ислам діні әлемге тарай бастайды біздер арқылы. Осыны болдырмау үшін осының қызметшілері кімдер енді? Біздің бірінші білімді қауымымыз. Білімді қауымымызды оған қанша міне Тоқаев болсын, Назарбаев болсын, ана отырған Кеннеди болсын, өздерінің шыққан мектебі ғой. Ол мына біздің білімді қауымға ана отырған профессор, академик соларға қарайды. Солардан алған білімменен өмір сүреді мінекей. Осы жағдайда қазір біздің ең мінекей бұғанның бәрін тосқауыл тежеу керек болды. Сондықтан қазір Қабанбай батырдың шекарадың бәрі бекітті, қорқыныштың бәрін алып тастап жатыр. Ал енді көбісі бұны сонда да болса, енді түсінбейтін арасында мәңгүттер көп қой. Сонда да болса әлі жалғастырып жатқандар көп, таратып жатыр. Бұлар не болады? Енді Абылай хан атаның тағы да қаншама әулие әмбиелерден нұрды Алла тағала қосты, шыға бастады. Енді сол іштегі нәрселердің бәрі ол қара дақтарға айнала бастайды да, соған енді мынау жұлдыздан сәулелер түсе бастады. Жұлдыздан әркім өзінің тағдырына байланысты сәуле түсе бастаған кезде, сол кезде іштегі нәрселер олар жанат, шіри бастайды бірте-бірте. Яғни жаман аурулар көбейеді. Ол жамана енді осындай арак, неше түрлі ауруларға ұшырайтындар кімдер? Осындай өзі қазірден аяқ астынан бүлік іздеп, көшеге шығып, жұртты қорқыныш салып, біз ана елбілікті құлатамыз да құдайсыз, біз амал қыламыз дегендердің бәріне сынақ түсті. Бір жағынан, екінші жағынан тағы енді осымен бірге Алла тағаланың үкім түсті, бұл әр адамға бір көздер бекітілді. Біз бақтайтын сендердің алдарынан, арттарыңнан күзетшілер қоям. Мен сендерге қарауылмысын Құранның аяты. Яғни күзетші деген не? Біз артымызда күзетші, ол әруағымызбен байланысты, Алла тағала сол оятып жатыр. Қазір мысалы Қабанбай батырдың басына біз бара жатқан кезде алматылықтар айтты ғой, көп әскерлер бәрі мына сол алагөлге қарай кетіп бара жатыр деп. Бұл неге? Сол деген сол бүкіл көтерілген әруақтар қазір қорған болып шепте тұр. Яғни Қытай жағынан енді ешқандай нәсіл кіре алмайды. Қытайлар енді осыдан кіре алмағаннан кейін, бұрын Қытайлар кәдімгі адам денесін соратын құрттар сияқты ғой. Қытайлар қазақтардың осы уақытқа нәр алып келді. Сонан кейін қыздарымыз Қытайға құмар болып жатқанның өзі сорып, ол қазақ жеріндегі Қытайларды сорып, олар тауысты. Егер де өзің ата дәстүрін ұстағанда, аруақпен жалғанып тұрған кезде олар біздің қорғанымыз болатын еді. Алла тағаланың сынағымен олар солай болып бізге қорған болып, мына ата текті сақтау үшін олар Қытай жерінде солай өмір сүру керек болды ғой. Бірақ олар сатып кетті аруақтарын. Қытай жерінде қазақтар араб нәсіліне жалып кетті, аруақтарын сатып кетті. Оған мына Қосшыға келгенде шалдарды көрдің ғой. Шалдардың өзі сондай, осы қазақ мойындамайды. Сонан кейін олар өздерін тауысып алды қуатын. Яғни бәрі тағдырынан үзілген Қытай жерін. Сонан кейін Алла тағала сондай жиіліктен енді сол жиілікті сақтау үшін сол жерде қазақтар азап беріп қойған. Оған азап қаны Қытайдың өзі сендерді үйретемін деп ана түрменің азабын көріп жатыр, ненің азабын көріп жатыр. Сол азапты көрген сайын мінекей сол кезде ата тегіне енді солай жалғанып тұрады, қуат алады.
Көрдің бе, ана азап арқылы, олар бұна бір жақсылық арқылы емес, жаманшылық арқылы мен. Бұның бәрі ол Алланың заңдылығы ғой. Алла бостан-бос ішімге азап бермейді ғой. Мен сендерге бостан-бос азап бермеймін деген. Алланың мейірімділігі сол, біздің қанша дегенмен соның өзін кешіріп жібереді. Енді қазір біз осындай шекараны жауып, біз енді ішкі дүниемізді нықтауымыз керек. Осындай жағдайда енді Плутоннан сәуле түсе бастады. Плутоннан сәуле түсеген кезде енді қазір осындай кезінде мынау ата жолын қудалаған соттар, прокурорлар, мына милициялар қосылды, ата жолын қулады, ата жолын жамандап жүйелге әйтеуір бұлар садақа алушы, сонымен байып жатыр, масқапшылар. Осылардың енді балдарына, ұрпақтарына, өздеріне сол Плутон оны бауырайды да сәуле осыдан кейін өзі ана іштегі мына арындасын суықтық кіреді деген. Сол суықтықтар енді ол іштен қашу үшін, іштен қойын жанып баратыр ғой. Қашу үшін енді ол қалай, ол тозаққа ана өзін азғыра бастайды, өзін өзі қол салатындар көбейеді. Қаз көбейіп жатыр. Бізде сондай өлім күрт артады. Бұл не? Бұл да Құдайдың үкімі. Бірақ бұл ертегі сияқты. Ана біздің ана адам наданданған кезде қашан өзінің басына азап түспей ешқашан да мойындамайды да. Ол айтады, сен айтпа дейді, сен айтпасаң бұның бәрі менен де болмайды дейді. Міне осындай бір нені шайтан солай салып қояды да, жүректе қарсылық қой. Оны естімесе, оны көрмесе болды, ол бір сондай бір өзін өзін соны қорғайтын сияқты. Ол ана іштегі нәрсе. Ана естісе, іштегі есте ол жанға әсер бере бастайды. Адам өзі бір ойлана бастайды ғой. Сол ойландырмасын осындай жағдай болып жатыр. Мінекей қазіргі біздің мақсатымыз, мақсатымыздың өзі сол осындай ойпат желілерді қосымша қуат бұру, яғни қазақ халқын өзінің өмір сүру, біз рухани өмір сүру жиілігімізге қалайда шығаруымыз керек. Бірақ біздің соғымызға ерген өте азғана, біз азғана рухани деңгейге шығарыламыз, қалған тек қана Құдайдың өзі ғана соны тәрбиелемесе, әруақтар арқылы шығарылады, біз соған келе жатырмыз. Сонан кейін енді бұған нақты мысал, енді 30-31 көтерілді бастарды. Мына жерде жаңа Қабанбай батырдың қорыма жеткенше бір сынақ болды ғой. Түтін туралы. Иә, оны күтсіре алмай қалдық, өйткені ол жерде ала сапаран болып кетті ғой. Дым көрінбей кетті. Дым көрінбей, тіптен мәшиненің өзінің алдында адам жүріп отырып, не болды? Енді біз енді ол енді адамның іштегі қорқынышын сылып алу. Ана жерде егер де сен Құдайға тәуекел етсең, қорқынышың шығады. Көрдің бе? Көрдің бе? Қалай хикмет көрсетті. Сол түтіннен тәуекел Құдайдан. Мен айттым ғой, ана биікке шығамыз, тәуекел айту, шығайық мына жерден деп. Сөйтсе мен енді әйелдер жағын сенде ойлаған екенсің, бұл қалай болды деп. Ол сонда әйел пайда бола ма деп ойлады. Иә, үрей пайда болды. Сөйтсе әйелдер жағын бәрі ана зікірді қойып, тасбих тартқан екен. Бәрі ешқандай не жоқ, алып шықты. Сондай тұманнан өткізді. Яғни ол да Қабанбай батырмен байланысты ғой. Келе жатқанда апанық бәрі. Апанық бәрі іштеме өртенген жоқ, ешқандай. Осының өзі хикмет. Ол бір хикмет. Сосын сол жерде енді 9 ерекше бір тұлға бар. Жаңағы сол сарбаздардың ішінде. Яғни олар не? Кезінде ол әулиелік меңгерген, сондай сопылық меңгерген, сол бүкіл мына соғыстың барысын Абылай хан атамыздың енді кеңесшілері ғой. Сондай кісілер сол жерде жерленген екен. Құранның үні ерекше шығады. Ерекше шығады. Сондай бар. Енді сонымен бірге 32-ші өзінің ұрпағы кейіннен жерленген. Сол атасының қасына, әкесінің қасына барып аяғына жатқан ғой. Мына осының өзінде мән бар. Аяқ жағына жатқан төмен тұр. Білген ғой. Енді әкесінің қайда жерленгенін білген адам содан кейін үзіліп қалған ғой. Оған кесене тұрғызған. Өзі сол жерге жатқан. Сонымен қазір 33 өз жерде 33 сондай айтқанда жоғары дәрежелі жоғары жиіліктерге біздің аруақтар жатыр. Неге? Бұған енді не басталады? Енді өзінің ұрпақтарынан сынақ түседі. Шақыра бастайды. Жан жаққа бірақ көбісі бұны шақырғанға бармасаң шақырғанға зар боласың деген қазақтар осы келді. Алды Абылай хан атамызға 7000 адамға шақыру түсті. 7000 қасиетті ақ сұңқары бар 7000-ға шақыру түсті арнаулы. Енді оның көбісінде мына мен тәкәппар, көбісі соған елемейді, дүниемен жүріп қалғандар осындай мына ел билеушілер арасында Дариғаның өзіне де шақыру түсті. Басыма келесің, келсең жағдайың жақсарады, болмаса құрысың деген мінекей.
Мінекей Дариғаның өзі. Осыдан бастап енді Назарбаев ойлану керек қой. Ертең мен Назарбаев өлмесін деп тілеп жүрген, ол көрсін өзінің осындай қазақ рухани қандай дәреже жеткен өздерінің қыздарын, жиендерін ана қалай азап түсе бастаған кезде, сонда түсінеді. Азап түсіп отыр ғой енді. Олар түсінбейді ғой деймін. Жаңа өздерінің жаңа ұрпақтарын тозаққа дайындап беріп отқан. Енді осының енді жеті ел билікке ашықтан ашық сынақ түсті. Бұл енді оның белгісі тағы басталды. Ол біздің ата жол сайтын былайша жабылмаған. Кейбір адамдар көреді, қана көпшілік көре алмайды, ашылмайды. Мен өзімде де ашылмайды. Осы біз сондай басталды, сонда алып түскен жеті ел билікке оның не? Олардың балдарына сынақ түседі. Бірінші, осында өздерін қол салатын, ертең соңынан отырған, кінібінде отырған балдарын, соңына жауап ана соттың, прокурордың, олар дүниені жинап қойды ғой. Енді мен балам, мен тапқанмен осы шырт-шырт түкіріп өмір сүреді, анаған мен олардың бәріне осына мекеме ашып бердім деген. Тайып тұруға дайын тұр. Тайып тұруға дайын тұр, осылардың бәріне сынақ түсе бастайды, оларын бұғаулайды. Баласы жоқ басы, басқа жоқ шетелін не бітіреді. Мен азапты береді де осындай. Осы азапты түсті, түсінетіндер бұдан құтылуға болмайды, құтылуға болады. Жолын көрсетеміз, ал түсінбейтіндер енді тұқыммен жоғалады. Міне осыған үкім келіп түсті. Тұқым жоғалып кету оп-оңай. Оп-оңай, оның түсініп. Одан өтіп отырған адаммын енді. Сондықтан мына кінім тоқтата білген адам. Иә, кінім Масимовке де маған жазба деп үш жыл тоқтатқан, Масимовке де міне сынақ түсті. Енді осыдан өздері құтылып көрсін мінекей. Қазір бұл ойын емес, үлкен осындай басталды.